Олар аяқтарына полиэтиленді пакет киюге мәжбүр. Жол жыры бітер ме? Бала бақшаға апару керек, не полиэтиленге апару керек. Үлкен қаракетлер, инвалидный коляска вообще әңгіме жоқ оған. Тағы да жол, бұл да сол жақын, жақында болса алыс. Не автобус ана көшеге келеді, а мына үйден анаға дейін осы су саз батпақта балаларды арқалап апарамыз. Медицина қызметкерлері қандай құрметке де лайық деді, бірақ Атырауда шулап жатыр. Анализ жасамады, мен проезге ақшам жоқ қазір. Қайран Есіл қарайтын кім бар? Өзен қоқысқа толы. Олар мынау қар кеткен кезде уже алу керек. Енді қазанасын бір басып кетті. Екі бүйрегі бірдей істемей қалған күйші шетелде емделуге көмек сұрайды. Қазір елімізде жаңа бүйрек алмастыру жағынан ота жасау өте қиындық туғызып тұр. 9 жасар Арнұрға да қолдау қажет. Жалғыз анасы жаңа арба ала алмай отыр. Балам үшін карьерамды да тастадым, мысалы, бәрін тастадым. Полиэтиленді пакеттің қоршаған ортаға, тіпті адамның денсаулығына зияны бар деп айтып жатамыз ғой. Ал енді осы қауіпті зат елордадағы Төле би көшесінің тұрғындарын құтқарып тұр. Олардың көшедегі балшықтан өту үшін аяқтарына осындай полиэтиленді пакет киіп алатын кездерде болады. Қайтсын, басқа амал жоқ. Тұрғындар бұл мәселені соңғы 3 жылдан бері көтеріп келеді екен, бірақ еш өзгеріс болмай тұр дейді. Енді қайтпек керек деп бұқара бізден көмек сұрады. Балшық бетінде өмір сүріп жатқан жұрттың базынасы Нұрлан Әбдікәрімнің назарында. Әңгімені басынан бастайық. Бұл Төле би көшесі. Жылдар бойы жырланып келе жатқан проблема жол. Айнала балшық, көлік түгілі жаяу жүру мүмкін емес. 3 года, но последние 1,5 года уже невыносимо. 3 жылдан бері уәде беріп келеді, бірақ соңғы 1,5 жылда адам төзгісіз халге жеттік. Біз құлап, батып бара жатырмыз, халық шаршады. 2 күн бұрын өте шалшық болды бұл жер. Құрылыс техникасы құдыққа соғып, оны жарып жіберді. Мына жерді су басты. Сол күні түнгі 3-ке дейін, кеше күнімен суды мамандар келіп техникалармен тазалады. Бірақ бүгін шалшық болып кетті. Су жарылмаса да осы жағдай еді. Кішкентай машинадар ана жерде тоқтап қалады пробка. Сосын тұрады адамдар. Ешқайда үлгермейді. Екіншісі ешқандай такси келмейтін да. Доставка онлайн ғой түгелі. Все через интернет. Олар ешкім келе алмайтын да. Отказ береді. Тұрғындар құдды мұхиттың ортасындағы аралда тұрғандаймыз деп топшылайды. Өйткені міне, мен жерден 120 метр ана не тапты көл. Мына жағымыз жабық. Мына жақта бірақ жол бар, білмеймін бір табиғи апат болса, жер қозғалса бірден соң мені машина бәрі тіреліп қалады, ешқайда бұл халқына. Сонша дүниеде ортада қаламыз. Ортада қаламыз, халық қырылып қалады ғой мына жерде, білмеймін. Бұл жерге жол салынбауына жақын маңдағы құрылыс себеп. Тұрғындар бұл орайда түсіністік танытып, тас жолдың әзірге қажет емес екендігін айтады. Тек балшықтан өткізіп жіберер уақытша жаяу жүргіншілер жолы керек дейді. 1,5 метр 20 сантиметр мынандай енді, мына 360 метр ана сығанаққа дейін жол ашып беру әкімнің шаруасы. Мына осы осы жерде начальник участкілерді салуға болады ғой, осы ешқандай проблема емес ол. Халыққа машинаға жарайды, ана көшеге қоясың, бас жаққа қоясың. Баланы мектепке апару керек, бала бақшаға апару керек, или поликлиникаға апару керек. Үлкен қаракетлер, инвалидный коляска вообще әңгіме жоқ оған. Жеңіл машинада келе алмайды үлкен кісіге, такси келмейді мына жерге. Скорый ана жақта тұрды кешеде келгенде. Қолдан жасалған дүние мынау. Енді табиғи апат болса, жаңағыдай сел болса ештеңе емес ол. Түсірілім барысында құрылысқа жауапты мамандар да келіп қалды. Алайда алғашында жауап беруден бас тартқандай сыңай танытты. Дегенмен біз жауабын алдық. Маманның айтуынша мұндағы мәселелер жақын арада шешіледі. Біз тұрғындарға жауап бергенбіз. Сіздерге де қайталап айтайын. Қалалық әкімшілікпен ақылдастық. Уақытша өткелді ұйымдастырамыз. Ал жолды 1 қыркүйекке дейін бітіреміз. Алайда тұрғындар 3 жылдан бері осындай жауап естіп келе жатырмыз деп сене қоймады. Ал осы түсірілімнің ертеңіне Нұр Сұлтан қаласының әкімі Алтай Күлгінов өзінің Инстаграм парақшасында бұл мәселеге қатысты жағымды жаңалықпен бөлісті. Маған жаңадан салынып жатқан шағын ауданда тұратын қала тұрғындары жүгінді. Тұрғындарға ыңғайлы жол салынбаған, адамдар түгілі машиналарға өту қиын.
ауданда 6 көппәтерлі тұрғын үй кешені орналасқан. Аталған жолдың құрылысын осы жылға арналған кестеге енгізуді тапсырдым. Жол құрылысының аяқталу мерзімі биылғы жылдың күзі екенін ескере отырып, тұрғын үй кешеніне уақытша өтпе жол төселеді. Құрылыс ұйымдарына тапсырма берілді. Уақытша өтпе жол төселіп біткенге дейін тұрғын үй құрылыс жұмыстары тоқтатылады. Әкім осылай тұрғындардың тілегін орындауға өзі кірісіп, нақты тапсырмалар берді. Уақытында орындалады деген үмітіміз бар. Бұл полиэтиленді пакетті Елордар кесіндегі Жібек жолы елді мекеннің тұрғындары да қолдануға мәжбүр. Анығырақ айтқанда Алтынсарин көшесінің тұрғындары. Олар көктем келсе болды, көше балшыққа айналып, жүріп тұру қиындайды деп наразылық білдіруде. Былтыр көршілес көшедегі Бұқара тап осындай мәселемен шағымданған екен. Содан кейін жолды жөндеп беріпті. Алтынсарин көшесінің тұрғындары әкімдік жол салып беру үшін міндетті түрде айқайлап шығуымыз керек пе деп отыр. Ойланатын сұрақ, егер ойланатындар болса. Жібек жолындағы жол мәселесін Райхан Балтабай назарға алды. Жібек жолы елді мекеніндегі Алтынсарин көшесінің тұрғындары үйлеріне тобықтан су кешіп, балшыққа батып жетуге мәжбүр. Бұқара егер барлық көшеде жол болмаса бір сәрі дейді. Сөйтсе көршілес көшеге асфальт төселген екен. Жол жоқ, су жоқ, светті биыл ғана мінеді, қосып, енді-енді қосып нетіп атыр. Астанамын біздің проблемамыз жолымыз ғой, не қыстығыны жол жоқ, не жаздығыны, мені көріп атсыз ғой көктемде. Не болатқанымыз, школыны автобус ана көшеге келеді, а мына үйден анаған дейін осы су саз баттақта балаларды арқалап апарамыз. Сұрасан, ақша бөлініп атыр, істеп береміз, үйтеміз, бүйтеміз дейді, уже міне 5 жылға кеттім, мен бір 5 жыл тұрып атырмын. Ой, біз документті бәрісін дайын, Көкшетауға жібердік, анда жібердік, ақшаларымызды алғасын, бәрісін салып береміз, қатырамыз дейді, болды. Суда келіп та қазды-қазды, каждый үйге шлангы шығау, шарық бойды қосамыз дейді, ол да жоқ. Тұрғындардың наразылығы 2 жылға жалғасып отыр. Бұл аралықта ауыл әкімі бірнеше рет ауысыпты. Бірақ олардың бәрі де құр уәде берумен шектеліп келген. Денсаулығымызды да дұрыс қарата алмаймын, себебі мына жерде көріп тұрғандарыңыздай скорый кіре алмайды. Біз алдыңғы жылы менің балам өзіме ауырады. Алдыңғы жылы балам мен скорый шақырған кезімізде ана жерде пост бар, посты ғай бар, сол жерге өзіміз машинамен барғанбыз. Кейбір кезде даже машинамен де бара алмай қаламыз, себебі жолымыз осындай болып жатыр. Және де осы баламызды садиктен алып келетін кезде элементарын кәдімгі тамақ өзіміздің қажетті заттарымызды өтеу үшін де біз, яғни дүкенге бару үшін де осы жерде жолмен жүреміз. Бұл жол бізге өте қажет. Осыдан бір жыл бұрын тұрғындар өз қаражаттарына көшеге тас төктіріп, жол салдырып алған екен. Алайда орталықтандырылған су өткіземіз деп, оны да қопарып тастады дейді. Өзіміз осы көршілер бәріміз жасаған болатынбыз жолды. Алдыңғы жылына су салды дағы, солар бұт ішін шығарып бәрін не бұзып кетті. Солай не жасалған жоқ, неткен жоқ. Со, өзіміздің бұрынғы өз күшімізбен салған дресі бар, нелерімізге зар боқ болдық қой. Қазір жол жоқ вообще. Мәшінен сол анау далаға қойып кетеміз жолдың жағасына. Содан балашаған көтеріп келеміз осы жаққа. Міне ана су өстіп, бәрімізді басып жатады су өстіп. Жаңғыз бұл кісі емес, осы жақтың бәрін басып жатады. Міне мына үйді мен көріп тұрсыздар ғой. Полностью, міне. Арқадай, арқадай. Можно плавать, можно как хотите. Полностью. Акиматка уже 1-2 раза звонила я. Пока су кірмей тұрғанда, келсін дедім. Пусть здесь что-то меры принимает. Судың жолы все равно ашық болу керек. Вот, ауырмағанда қайтеді человек. Это по силе возможности надо вот зайти. Мәселенің мән жайын анықтау үшін ауыл әкіміне хабарластық. Ол көшеге келе алмайтынын айтып, жол құрылысына қаржы бөлінгенін күтіп отырмыз деді. Алтынсарин 34-те бар. Сосын жалпы Алтынсарин көшесінде жол жоқ, жүру мүмкін емес. Қашан асфальт салынады? Мен айттым ғой, ақша бөлінсе саламыз. Ақша бөлінсе қалай саламыз? Бюджетке заявка бердік біз. Отдел строительства. Кез келген азамат өркениетті өмір сүруге құқылы. Сондықтан үйлеріне кірген қызыл сумен алысқан Жібек жолы ауылы тұрғындарының мәселесі біздің назарда. Мына полиэтиленді пакетті шар тәрізді үріп қойсаңыз, ол да
сөйлейді. Мұның ішінде құр ауа. Атыраудағы жедел жәрдем қызметкерлерінің де карантин кезіндегі жан кешті еңбегі осылай бағаланып тұрған сияқты. Әйтпесе, шу шығармас еді ғой. Олар атқарған жұмысымыз үшін үстемақы алмадық деп отыр. Тіпті алғы шепте жүрген ақ халаттылар жедел жәрдем станциясында мүлдем жағдай жасалмағанын айтады. Мәселен, қызметкерлер кейде киім ауыстыратын жер таппай қиналады екен. Ал диспетчерлік қызметті жеңілдету мақсатында берілген планшеттер баяғыда істен шыққан дейді. Гүлшат Арыстанбек қызы аққарасын анықтауға тырысты. Атыраудағы жедел жәрдем қызметкерлері үстемақыны көрмегелі жарты жылдан асты дейді. Коронавируспен күресте алғы шепте жүргендер еңбегіміз еш кетіп жатыр деп налиды. Өйткені жұмыс қауіпті болғанмен айлығы мардымсыз. 21 жылы қаңтар айынан бастап біздің еңбек ақымыз, жалақымыз ай сайын қалатын 20%-ға және 30%-ға өсуде деп сондай өсуде деп айтқан болатын. Қазіргі уақытта біздер ешқандай жалақымыздың өскен бағада алып тұрған жоқпыз. Жалақымыз сол күйінде қалғаны. Екіншіден, біздерге сыйақы, мысалы, мерам сайын берілетін сыйақы жөнінде. 2020 жылы бұл сыйақыны тек қана жылтоқсан айында бір рет қана 40 мың теңге алған болатын біз. Сосын дефоплата дейтін бар, ұжымдық шартты квартал сайын алатын дефоплатымыз. Бұл дефоплатымызды мүлдем көрген жоқпыз. Міне сіздерге төленбейді тоқталды. Сіздерге төленбейді деген қағаз ауызша айтқанмен соны бізге жазбаша түрде көрсетсе, біз түсінеміз соны. Әлгінгі ішінде осы тұрғанда күлкілдеп жөтеліп азар келдім шын айтқанда. Азар келдім осы жүргенде. Кешедесі мен де жүрген азар жұмын. Балнесінен шығайын деп қорқамын. Қытыға бармақ, қытыға барып мен тапсырмақ тұрмақ мынандай. Анализ жасамай мен проездге ақшам жоқ қазір. Проездге ақшам жоқ. Проездге жетпейді. Кешегіде бір февраль айында 69 мың тарапат алдым. Менің кредитім 60 мың. Ал 9 мыңды мен қайда жеткізем? Қазір облыс қызыл аймақта, сондықтан дәрігерлердің жұмысы да көбейген. Ал оны елеп ескеріп жатқан ешкім жоқ дейтін арасы топ. Маңдай терін талап етіп келгендер бізге тым болмаса жұмыс істеуге жағдай жасалсын деп отыр. Өзіміздің смарт телефонымызбен ай сайын 4 мың теңге тарифке кіріп, осы телефонымызды қолданамыз біздер. Планшетіміз жасамай қала берді, әлсізін зависеть етіп. Сосын қыс бойына ана неден кілеге барып ішке келеміз ғой. Шешінетін қақап тұрған қысты ана далаға шешінеміз ана жерге. Сырт жаққа, гараждың қасына, ішіне кәдімгі несіне, сап салқын жерге, сол жерге шешінеміз, еще киіп жүрген киіміз дымқыл біздің деген. Дұрыс кеппеген, кептіріп үлгермей жатыр, еще жіптері жоқ жартысының. Бәлен рет айттық. Ал жедел жәрдем станциясының директоры қол астындағыларына көп ақша күтпеңіздер деп кесіп айтқан. Өйткені медицина қызметкерлеріне берілетін үстемақы былтыр қате есептелген дейді. Соның кесірінен мекеме басшысы айыппұл арқалаған. Қазір анықтаған анықтаймыз. Бұл мәселені қазір мен ендесіп отырмын. Қазір бұл арыз шағым бойынша түскен, қазір мына бәріптестеріміз айтқан мәселелер бойынша қазір комиссия созывать етіп арнайы осы жедел жәрдем станциясы бойынша тексеру жүргіземіз, қарастырамыз, анық-қанығын анықтап, одан кейін сіздерді шақырып, осы мәселе бойынша ақпарат ұсынуға толық уәде береміз. Қазір ақ халаттылардың арыз шағымы еңбек инспекциясына жолданды. Алдағы 10 күн ішінде мәселенің мән-жайы анықталады. Ал үстемақыларын талап еткендер енді басшылықтан қысым көреміз бе деп қорқып отыр. Дәрігерлердің айтуынша осыған дейін айлығын пұлдап, арыз жазғандардың артына түскен басшылар болған. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмектеріңіз қажет. Қолдарыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан бейне жазба түсіріп, оны бізге жолдаңыздар. Ал біз мәселенің оң шешімін табуына атсалысамыз. Редакциямыздың байланыс нөмірі экранда көрсетілген. Бүгінгі халықтық тілші мынадай бейне жазба жолдапты, назар аударайық. Міне Нұрсұлтан қаласы Қазақстан спорт кешенінің қасындағы Есіл өзенінің жағалауы. Осындай қоқыстар жатады судың бетінде. Жыл сайын осылай қайталанады, ешкім тазаламайды. Бұл қоқыстың барлығы мұз еріген соң судың астына кетеді. Мына бейне жазбадан кейін полиэтиленді пакеттің зияны туралы айтуға болады. Біз бұл мәселені бұған дейін көтергенбіз. Есіл өзен үстінде сырғанақ тебетін орындарды ұйымдастырушылардың қоқысты тазаламайтыны туралы айтқанбыз. Міне көктем келіп еді, бәрі көзге ұрып ап айқын көрінді. Райхан Балтабай тағы да назарға алды.
Күн жылынып қар еріген соң елордадағы Есіл өзенінің бойындағы мына қоқыс мұздың бетіне шығып көзге ұрып тұр. Ал жазда дәл осы жерде адамдар суға түседі. Сәйкесінше бізде бұл қоқыс тазалана ма, әлде судың астына кете ма деген сұрақ туындайды. Өзеннің тазалығын қадағалаушы табиғатты қорғау полициясы күнделікті рейд жүргізеді екен. Қоқыстарды тазалау шаралары қалай жүргізілетінін бізге де айтып берді. Өзеннің бетіндегі тұрмыстық қалдықтар, қамыстар барлығы күн жылынғаннан кейін осы жердегі мердігер ұйымдармен тазаланады. Әбден қар еріп болғаннан кейін жұмыстар басталады. Әкімдікпен келісімге отырады мердігер ұйымдар. Сол бойынша, төрт аудан бойынша да бұл жерде тазаланады. Есіл, Ақбұлақ, Сарбұлақ өзендері бойынша мердігерлер келісім шартқа отырып, тұрмыстық қалдықтарды, жаңа қамыстар шабылады, қатты тұрмыстық қалдықтардан тазаланады. Жаңа санитарлық тазалау толығымен жүргізіледі. Күнделікті әкімшілік аумақта рейд жүреді. Сол бойынша тексеріліп, ескертулер болған жағдайда бәрі ескерту жасалынып, үйімдер, осыған жауапты үйімдер, жауапкершілікке тартылады. Қалдықтардың тазалануы үшін мұздың толық еруін күту керек. Оған дейін амал жоқ, өзен бетіндегі тұрмыстық қалдықтар осылай жата береді. Ендеше Есіл өзенінің бойындағы тазалық жыл сайын өз деңгейінде жүргізіле ме? Қала тұрғындарының пікірін білейік. Мына жерде енді адамдар көп жиналады ғой, да? Керемет сұмдық лас. От людей зависит. Надо как-то нести культуру в массы. Олар шындық айтқанда показушный мероприятие жасайды. Бір күнде ана ақ перчатка киіп алып, шелекпен ақ халатты киіп, орысша айтқанда енді как панты. Ол не керек оның бәрін шындық айтқанда? Бұны негізінде олар мынау қар кеткен кезде уже алу керек. Енді қазір анасын бір батып кетесің. Олар қазір үйде айтсаңыз, олар қазір сылтау айтады, анау мұзды істетсе, адам батып кетеді, сендер не айтып отырсыңдар деп өзіңдер жынды қылады. Оны осыдан бір жеті, екі жеті бұрын жасау керек еді оны. Өзен бойы тазалығы мәселесінде тұрғындардың пікірі әртүрлі болды. Бірі адамдардың өздері кінәлі десе, енді бірі тазалық немқұрайлы жүргізіледі деп наразылық білдірді. Судың бетіндегі мына қарадақтардың не екені әзірге белгісіз, алайда табиғатты қорғау полициясының айтуынша, қалған барлық тұрмыстық қоқыстар мұз толық еріп біткен соң тазаланады. Айта кететін жайт, былтыр тазалықпен айналысқан мердігерлік ұйым үш рет әкімшілік жауапқа тартылыпты. Ал биыл кім айналысатыны әзірге белгісіз. Алматылық Бекзат Мұстафаев дертінің еміне көмек сұрайды. Оның екі бүйрегі бірдей істемей қалған. 2014 жылдан бері диализ орталығына барып, аптасына үш рет ем қабылдайды екен. Сол уақыттан бері донорлық кезекте де тұр. Бірақ кезектің жылжуы баяу. Себебі донордың табылуы қиын. Сондықтан шетелге барып емделгісі келеді. 28 жастағы Бекзаттың өнерлі екенінде айта кетуіміз керек. Күйді керемет орындайды. Бекзат Мұстафаевты ұстаздары өнердесе ішкен асын жерге қоятын азамат деп жоғары бағалайды, құрметтейді, мақтан тұтады. 2014 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын аяқтаған Бекзат еңбек жолын аманат өнер мектебінен бастаған. Бүгінде ол балаларға күй сабағынан дәріс береді. Біздің осы Ахмет Жанат атындағы республикалық дарынды балаларға арналған музыка мектебін 2013 жылы тәмамдады. Менің класымда тәмамдады. Мен ол кезде ұстаздық қызмет істедім. Домбырадан өте талантты, дарынды жігіт. Оның ішінде де Бекзаттың орны ерекше. Күйшілігі, жалпы табиғаты, адамгершілігі болсын, басқа жағынан болсын өте енді біздің жақсы көретін, бүгінде бағалайтын түлектеріміздің бірі.
2014 жылы Бекзаттың өмірі аяғасты өзгерген. Дәргерлер жасаған сараптамаға сәйкес, екі бірдей бүйрегі зақымданып жұмыс істемей қалған. Ата-анасы шар құрып, еліміздің түкпір-түкпірінен білікті мамандарды іздеп емдеткісі келген. Алайда донор табалмапты. Бұл әлі күнге дейін шешілмей келе жатқан күрмеуі қиын мәселе, дейді Бекзат Мұстафаев. Қазіргі таңда бізде жаңағы трупный донор деп аталады. Біз кезекте 2014 жылдан бастап мен кезекте тұрмын. Осы 2-3 жылдай болды, бізде қазіргі таңда тек қана туыстық жаңағы донор болатын, тек қана оталар ғана жасалып жатыр. Сондықтан бізде қазір елімізде осы жаңа бүйрек алмастыру жағынан ота жасау өте қиындық туғызып тұр. Сондықтан қазір мен шетел клиникалармен, яғни Белоруссия, Германия клиникаларымен байланысып жатырмын қазір. Олар жасау үшін $65,000 қаражат сұрап отыр. Мен енді өзімнің қазір сол ақша таппай, қаржы таппай қиналып жүрген кезім болып тұр қазір. Бекзат қазір Алматы қаласындағы диализ орталығында аптасына 3 рет ем қабылдайды. Және осы орталықта 2014 жылдан бері донорлық кезекте тұр. Қазір таңда енді көп адамдар білмейді, гемодиализдің аппарат деген болады. Яғни мына бүйрек деген бізде фильтр деп атайды ғой енді. Сондықтан сол бүйректің жұмысын сол аппарат атқарып жатыр қазір. Сол гемодиализ аппаратында қазіргі таңда аптасына 3 рет 4 сағаттан ем алып келемін. Осы аппараттағы жатуымның сол басқа да ішкі құрылыстарыма әсерін тигізіп жатыр. Бірінші жүрек, бауыр, өт жолдары, асқазан, осының бәрі сол аппараттың кесірінен болып жатыр қазіргі таңда. Еліміздегі бүйрек трансплантациясының тығырыққа тірелген күрделі жағдайына байланысты кезек тізімі өзгеріссіз. Сондықтан Бекзаттың отбасы шетелге апарып көрсеткісі келеді. Алайда бүйрек ауыстырумен айналысатын шетелдік ғылыми зерттеу институттары мен клиникаларында операция жасату үшін көп қаражат керек екен. Енді ол мемлекетке шығу үшін жаңа қаражат жағдайы, жаңа бала айтты ғой, енді қаражат жағдайы қажет болып тұр. Сол үшін енді бүткіл жаңағы қазақ деген, әр қазақ менің жалғызым деп есептейтін қазақпыз ғой, сондықтан осы халқым аман болсын, халқым сол кішкене қаражаттан көмек ете ма деген жаңағы біздегі ой. Баласы үшін шырылдайтын ана болсын, әке болсын, біз сияқты жаңағы балалары ауырмасын, денсаулықты болсын, бізге кішігірім көмек қолдарын созса деп ойлаймыз баламыз үшін. Қазақ өнерінің кішкентай қарлығаштарының қанатын қатайтып, қолынан келгенше еңбек етіп жүрген қайсар өнерпаздың еміне қажетті ақшаны жинау үшін Бекзаттың отбасы халықтан көмек сұрайды. Ендеше қасиетті Рамазан айында Бекзат Мұстафаевқа тамшыдай болсын көмек беріп, сауапқа кенелуге сіз де асығыңыз. 9 жасар Арнұрға да көмек керек. Ол сал дертіне шалдыққан. Соған байланысты арнайы арбалу керек болып отыр. Қазір қолданып отырған арба Арнұрдың жасына сай келмейді екен. Арнұрдың жалғыз анасы ғана бар. Қамқорлық қылайық ағайын. Елордалық 9 жасар Арнұр церебральды сал ауруына шалдыққан. Әкесі қайтыс болған екен. Сол себепті бар ауыртпалық анасы Керейбай қымбатқа артылып отыр. Бұл менің ішімнен шыққан балам ғой. Мен ойлаймын, әр ана балаң қандай болсын, мейлі дені сау болсын, мүгедек болсын, өз баласын әр адам өзі жақсы көреді, өз осы бала үшін шыдайды дегенде, енді осы бала үшін өмір сүріп отырған адамбыз ғой. Осы баланы күні-түні бағып, мен мысалға осы балам үшін карьерамды да тастадым, мысалға бәрін тастадым, не жұмыста істей алмаймын. Жалғыз басты ана мүмкіндігі шектеулі жандардың қолайлы өмір сүру үшін мемлекеттен берілетін көмектің жеткіліксіз екенін жасырмады. Сондықтан баласына қажетті жаңа арбаны сатып алу бойынша халықтан қолдау күтеді. Ал оның бағасы 1 миллион теңге. Онау өзімнің жаңағы мүгедек арбасы бұрын өз қаражатыма бұрын алғам. Арна осындай қазір бала одан өсіп кетті. Ол және ол коляска және ол мүгедек арбасы қазір сынып та жатыр. Дөңгелектен анда тағы да сеткізгем. Баланың аяғы да өсіп кетті, аяғы салбырап тұрады ол коляскадан. Сол себептен бізге сол жаңағы арнайы тағы да мүгедек арбасы керек. Баланың жасына сай, диагнозына сай.
баланың отыруына ыңғайлы, баланың белі ауырмайды, арқасы ауырмайды. Қисайып кетпейтін көп балаларда осы коляскалардан белдері жаңағыда қисайып, мұртқылар ауырып жатады. Құрметті көрермен, Арнұрдың қажетті арбаны алуына көмектесемін десеңіздер, экранда көрсетілген телефон номеріне хабарласыңыздар, немесе қаражатты банк есепшотына аударуға болады. Қасиетті Рамазан айында қайырымдылық жасап, сауапқа кенелейік.